жеңісті тұғырдан көрінді қарағандылық екі спортшы будапештте кикбоксингтен өткен әлем кубығында облыс намысын қорғап нәтижесінде ұлттық құрама қоржыны алтын мен көміс медальдармен толықты тағы бір қарағандылық спортшы Магилев қаласында өткен қалқаралық біріншілікте полиатлоннан әлем чемпионатанды. толығырақ сюжетте карагандинская всегда қарағанды облысы әрдайым жоғары дәрежелі мамандар мен спортшыларды даярлайтын мектеп болып қала береді бұл жеңістер де тарихта өз орнын алатыны анық кикбоксингтен 26-шы әлем кубогы 19 тоғызыншы қыркүйекте венгрия астанасы будапештте өткізіліп онда 45 елден үш мыңнан астам қатысушылар бақсынады. жарыс қожайындары турнирге спортшылардың рекордтық санын 568 адамды шығарды қарағанды облысының намысын әлем кубогында жекпе жек мектебінің екі тәрбиеленушісі қорғап екі спортшы да халықаралық біріншілікте медаль жеңіп алды оның ішінде темірлан бакиев екінші орыннан көрінді оның жаттықтырушысы александр вакарев темірлан бакиев небәрі он жеті жаста және бұрын бұрын соңды қазақстаннан тыс жарысқа шығып көрмегенін айтады берілген алғашқы мүмкіндік халықаралық додаға барумен қатар келді иемденген күміс медаль ол үшін де жаттықтырушысының да көп жылдық еңбегінің нәтижесі екеніне сенімді первый бой я провел бірінші жекпе жекте мен неміс спортшысымен екінші жекпе жекте украин үшінші жекпе жекте ресейлік кикбоксермен жолықтым финалдық кезесуде өкінішке орай жол бердім қарсылас мықты болды тәжірибе жетіспеді Алдатылай жарыстар бар соған дайындық жүргіземіз келесі әлем кубогында бірінші боламын деген ойдамын әмір жанбосынов алпыс келі салмақ дәрежесінде алтын жүлдегер атанған сергей каталовтың жаттықтырушысы сергей неміз қаршыластан басым түскенмен ақтық кезесуде ресейлік спортшымен өткен жекпе жек оңайға он соқпай оның әлсіз тұстарын зерттеуге тура келгенін айтады тексерілген тактикалық айла оң нәтиже беріп спортшымыз алтын медаль жеңіп биік тұғырдан көрінді алдағы жоспар әлемдік деңгейде өнер көрсету биік тұғырдан көрініп оның барлығы бекер емес екенін дәлелдеу және де бастысы олимпиадада бақсынау. 21 жастағы александр исмаилов полиатлоннан беларусь мемлекетінде ұйымдастырылған әлем чемпионатында тағы бір алтынды қоржынға салды могилевте ұлдар қыздар және жасөспірімдер арасындағы халықаралық біріншілікке қазақстан ресей беларусь литва украина грузия эстония молдова және тәжікстаннан жүзге жуық спортшы қатысты біздің ұлттық құрама сапында қарағанды өңірінің үш өкілі облыстық кешенді спорт мектебінің тәрбиеленушілері өнер көрсетті жүз және 3000 метрге жүгіру диск лақтыру нысана ату жүзу сияқты полиатлонның барлық түрлерінде александр халықаралық біріншілік көшбасшысының нәтижелерін көрсетті ну жоғарғы деңгейде болды қатысқан барлық спорт түрлерінде оңай болмады бір екі спорт түрінде женістің мәселесі шешілді одан бөлек тағы екі жердесіміз, әлем чемпионатында жақсы өнер көрсетіп сәйкесінше виктор широков бесінші орыннан артем авраменко шы орыннан көрінді арман қазбегулы шалқар алтынбеков наталья 5 бесінші арна